Сәлеметсіздер ме оқушылар? Дүниетану сабағын бастаймыз. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы – ертедегі саяхат. Қымбатты оқушы, бұл сабақта сен ерте замандағы саяхат туралы білесің. Туристтің кім екенін түсінесің. Ендеше сабағымызды бастайық. Алдымен саяхат дегеннің не екенін анықтап алайық. Саяхат – адамның өзге елді көру немесе демалу үшін сапарға шығуы. Адамдар саяхат кезінде көп деген қызықты жаңа мәлімет алады. Көрікті жерлермен танысады. Сен білесің бе? Бұрынғы кезде адамдар қалай саяхаттаған? Адамдар өте ерте кезден саяхаттаған. Мына суреттен олардың киімдері мен құралдарына қарап, ерте кездегі саяхаттың болғанын байқауға болады. Жайлы қоныс, жайылымыз деп жер-жерді аралаған. Оны мына суреттен байқауға болады. Яғни, көшіп келе жатқан керуен. Олар осылай жайлы жер іздеп саяхаттап жүрген. Ал мына суреттен жер судың, табиғаттың құпияларын тану үшін саяхатқа шыққанын байқаған боларсың. Табиғатқа саяхатқа шығу адам денсаулығы үшін де пайдалы. Сонымен бірге ертеде бір елден екінші елге тауар тасу арқылы да саяхаттаған. Қазір адамдар қалай саяхаттайды? Қазіргі кезеңде саяхаттың рөлі өзгерді. Қазіргі заманғы саяхатшыларды алға итермелейтін білімге деген құштарлық қана емес. Сонымен қатар саяхат барысында адамдар жаңа достар табады, жақсы әсер алады. Қазіргі кезде саяхат бұл негізінен туризм немесе жұмыс бабымен көшу. Суретке қара. Бұл кім? Әрине, дұрыс айтасың, бұл турист. Саяхатқа шыққан адамды турист дейді. Мына суреттен табиғатты тамашалауға шыққан туристі анықта. Өзіңді тексер. Сен табиғатты тамашалап тұрған туристі белгілеген боларсың. Бізде суреттер дұрыс берілген бе? Суреттерде ерте кездегі және қазіргі уақыттағы саяхатқа шығуға арналған көлік түрлері дұрыс берілген бе? Сен қалай орналастырар едің? Ойлан. Берілген жауап сенің ойлаған жауабыңа сәйкес келді деп ойлаймын. Ертедегі көлік түрлері ат, атарба, түйе. Ал қазіргі кездегі көлік ұшақ және машина. Турист үшін аса қажетті болатын заттарды анықта. Туристке қандай заттар қажет болуы мүмкін? Ойлан. Әрине дұрыс.
суреттегі барлық заттар туристер үшін қажет болады. Олай болса, бүгінгі сабақта сен ерте замандағы саяхат туралы білдің. Туристің кім екенін түсіндің. Туристерге қажет заттарды анықтадың. Ертедегі және қазіргі заманғы туристердің көлік түрлерін ажыраттың. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!